Nömer 2-nji mamandandırılgan 3 tilde okutatın mektep internatının okuuşları jaňa okuu jylyna dayındıkpen gelipti. Mektep darındı balalarga arnalgandyktan mundagy bilim aluuşlar jazgy demalysyn tiýimli ötkizgen. Biri olimpiadalyk oyundarga katyssa, endi biri intellektualdyk kabiliyetini arttırgan. Мен дарында оқығаннан кейін біздің мектеп олимпиадаларға өте мықты. Сондықтан бүкіл 10-шы сынып бойы менің отқан олимпиадалардың арқасында біз Шымкент дарыны кемп деген Айса демалыс орнында өткен лагерге барған болатынбыз. Сол жерде біз түрлі интеллектуалды жарыстар болды, семинарлар болды. Бүгін алғаш рет мектепке қадам басқан оқушыларды шын жүректен құттықтаймын. Үш ай демалысымда мен Астана қаласына жаздық. Эдлайт академиясы ұйымдастырған олимпиадаға дайындыққа барып келген болатынмын. Және де оқуымды қолға алдым осы жазда. Сіздерді барша мектеп оқушыларын 1-ші қыркүйек күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тек қана осы жылы сендерге табыс тілеймін. Жақсы оқыңдар және де осы жылғы түлектерге грант иегері атануларына тілектеспін. Шараға қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исахов қатысып, оқушыларды айтулы мерекемен құттықтады. Сондай-ақ 22-26 тамыз күні Нұр Сұлтан қаласында өткен жас робототехниктер сайысында 1-ші орын алған оқушыларды марапаттады. Дарынды балаларға арналған мектеп болғаннан кейін бұл жердегі осы оқып жатқан балалардың бәрі мен ойым өте бақытты балалар деп әсіресе мынау биылғы жылы 7-ші сыныпқа келіп жатқан балаларға өйткені 87 ғана баланы қабылдайды екен әр жыл сайын сол 87-нің ішінен шығу деген ол өте үлкен еңбек сондықтан осындай қандай қиын еңбекпен дайындықпен келдіңіздер соны бағалай білу керек мынау мемлекетіміз білім саласына деген қамқорлығы өте жоғары ғой тегін оқисыздар осында мынау 150 бала жаңағы жатақхана бар екен ол жерде үш мезгіл тамағын береді жаңағы жататын барлық жағдайлар жасайды деген сияқты сондықтан балалардан оқушылардан тек қана оқу және тағы да оқу керек Нөмір 2-нші мамандандырылған 3 тілде оқытатын мектеп интернатына биыл 7-ші сыныпқа 75 оқушы қабылданды. Олар 3 сыныпқа бөлінген, ал Шалғайдан келіп оқитындар үшін арнайы жатақхана бар. Мектеп директоры оқушыларды білім күнімен құттықтап, жаңадан оқуға қабылданған 7-ші сынып оқушылары биік белестерді бағындыратынына сенімді екенін айтты. Білім күні құтты болсын деймін. Сол 7-ші сыныптарымыз біздің дарын мектебінің жетістіктеріне өз үлестерін қосады деген сенім білдіремін. Балаларымыз өте тартысты олар емтиханға қатысып осы өздеріне лайықты конкурсты жеңіп алды. Биыл қанша бала сіздерді? Жалпы биыл өткен оқу жылын қамтып өтетін болсам, жалпы бізде 85 түлек бітірді. 85 түлектің 22-сі алтын белгімен, 18-і үздік аттестатпен бітірді. Олардың 85 оқушының 52 оқушысы грант иегері болды. Және де 8 оқушым шетелдерге жоғары оқу орнына түсті. Айта өтейік, биыл 3-ші мегаполисте 28 мыңнан астам оқушы алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Білім күні қарсаңында тек 1-ші сынып оқушыларына арналған салтанатты жиын өткізіліп, алғашқы қоңырау соғылды. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Нысанбек Ахмет, Нар Ньюс.